Сәлеметсіңдер ме балалар? Бізде бүгін 20-шы сабақ. Мәтінді оқы. Анаға құрмет. Аналар күні қарсаңында біздің отбасымыздағы балалардың үлкені Асқар. Аналар күні жақын қалды. Анамызға сыйлық даярлайық деп ұсыныс жасады. Анамызға беретін сыйлықты өзіміз қолдан жасайық, дедім мен. Асқар мектеп шеберханасынан үлкен қондырғы жасап әкелді. Мен оған ақ мата керіп, оның ортасына күннің суретін салдым. Маржан мен салған сурет бойынша кесте тікті. Бүкіл ғаламға сәулесін таратып тұрған күннің ортасына анамыздың суретін орналастырдық. Суреттің астына мен «Ана біздің күніміз» деп әдемілеп жаздым. Аналар күнінде ерте тұрып үй жинадық. Маржан тамақ дайындады. Біз анамызды дастархан басына шақырдық. «Анашым, мерекеңіз құтты болсын», дедім күлімдеп. «Біз сізді жақсы көреміз», деп Асқар анамызды құшақтады. Маржан сыйлығымызды ұсынды. Ананы құшағымызға алып сүйдік. Әдібай табылды. Балалар, енді тапсырмаларға көшеміз. Аналар мерекесі қашан тойланады? Аналар мерекесі 8 наурызда тойланады. Мәтін кейіпкерлері аналарына қандай сыйлық дайындады? Кейіпкерлер анасының суретін сыйлады, е? Өзің анаңа қандай сыйлық жасайсың? Мысал ретінде жазамыз, е? Мысалы, гүл, кітап сыйлауға болады, тәтті шоколад, немесе анасының суретін. Келесі тапсырма. Мәтіннің анаға құрмет деп аталу себебін дәлелде. Балалар анасына сыйлық дайындады. Балалар анасына арнап дастархан жайды. Балалар анасын мерекесімен құттықтады. Бұл іс-әрекеттің барлығы анаға деген құрмет. Сол себепті мәтін анаға құрмет деп аталып тұр, е? Келесі тапсырма. Мәтіннен қаратпа сөзі бар сөйлемді тауып жаз. Бұл жерде қаратпа сөзі бар сөйлем «Анашым, мерекеңіз құтты болсын», дедім күлімдеп. Бізде қаратпа сөз «анашым». Осы сөйлемді дәптерлеріңізге көшіріп жазыңыздар. Келесі тапсырма балалар. Өлеңнің тиісті тыныс белгілерін қойып, көшіріп жаз. Дәптерімізге көшіреміз. Ана біздің күніміз, ананың біз гүліміз. Ұландарды қуантып, ұзақ өмір сүріңіз. Әдібай табылды. Бұл жерде ана біздің күніміз дегеннен кейін үтір қоясыздар. Ананың біз гүліміз дегеннен кейін леп белгісін қоясыздар. Балалар, келесі 7-ші тапсырма. Ашық хат мәтіні бөліктерінің сұрағы мен сөзін сәйкестендір. Бірінші бізде сұрақтар бар. Ашық хат кімге арналады? Немен құттықтайды? Қандай тілек жазылады? Және тілек білдіруші кім? Енді қараңыздар, ашық хатты жазуды бастаймыз. Қаратпа сөзден бастаймыз, е? Мысалы, аса қадірлі анашым, сізді мерекеңізбен құттықтаймын. Қандай тілек жазамыз? Сізге денсаулық, күш-қуат, ұзақ өмір тілеймін. Тілек білдіруші кім? Ізгі ниетпен тілек білдіруші ұлыңыз немесе қызыңыз. Енді балалар, келесі тапсырма туыстарыңа немесе досыңа ашық хат жаз дейді. Жаңағы мәтін бойынша сен досыңды немесе туысыңды құттықтай аласың, е? Мысалы, қымбатты досым, сені туған күніңмен құттықтаймын. Саған мықты денсаулық, мол бақыт, ұзақ өмір тілеймін. Барлық армандарың орындалсын. Әрі қарай балалар өздеріңіздің тілектеріңізді тағы да қосуларыңызға болады. Ізгі ниетпен досың ұлан, мысалы. Жазған ашық хатың туралы жұбыңмен ой бөліс, өзара тексер. Балалар, жазған ашық хат туралы сыныптағы достарыңмен немесе парталастарыңмен ой бөлісіңдер және бір-біріңді тексеріп көріңдер. 8-ші тапсырма балалар, суреттер бойынша сөйлемдер құрастыр. Бірінші суретке қараймыз. Мысалы, ұлан анасына гүл сыйлады. Екінші суретке қараймыз. Ұлан анасының алмаларын жинап берді. Енді балалар сөйлемдерді жай сөйлем түріне және сөйлем мүшелеріне талдаймыз. Бірінші сөйлем мүшелеріне талдап аламыз. Бірінші сөйлемнің баяндаушын табамыз, е? Ұлан анасына гүл сыйлады. Не істеді? Сыйлады, баяндауыш. Кім сыйлады? Ұлан сыйлады. Ұлан бастауыш. Ұлан кімге сыйлады? Анасына сыйлады. Толықтауыш. Не сыйлады? Гүл сыйлады. Бастауыш болады. Келесі балалар,
Ұлан анасының алмаларын жинап берді. Бұл жерде бізде баяндауыш жинап берді. Не істеді? Кім жинап берді? Ұлан жинап берді. Бастауыш. Кімнің алмаларын? Анасының алмаларын. Анықтауыш. Келесі нені жинап берді? Алмаларын жинап берді. Бұл толықтауыш болады. Сау болыңыздар, оқушылар.